Қазіргі уақытта актуальный тема деп ойлаймын. Балаларға бірінші білімнен бұрын тәрбиені берген дұрыс деп ойлаймын. Өйткені бастауыштан бастап қаланған білім жоғарғы сыныпта да, одан кейінгі де өмірінде ол пайдалы болады деп өзім түсінемін. Негізінен бұл әрбір пән мұғалімдері негізі әрбір сабақта өзінің құндылықтарын келеді. Біреуі адалдықты, біреуі құрмет, ата-анаға құрмет, отбасыға құрмет және де көшедегі кез келген адамға құрметті көрсетеді. Енді біз қазір мектепте сабақтарда әрине құндылықтардың барлығын қолданамыз ғой сабақтың барысында. Бірақ енді осындай жобаға қатысқаннан кейін әрине оның барлығын одан әрі тағы да көбірек қолдануға тырысамыз.